Бүгінде еліміздің логистикалық әлеуеті әжептәуір артып келеді. Оған Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы жүк тасымалын мысалға келтіруге болады. Былтыр қолға алынған жаңа бағдарламаның арқасында екі ел арасындағы сауда экономикалық айналым едәуір арта түскен. Сарапшылардың пікірінше, бұл бірлескен жобалар мен бизнес байланыстардың қарқынды дамуының жемісі. Әзербайжан мемлекеттік кеден қызметінің мәліметінше, 2017 жылы екі ел арасындағы экспорт-импорт операциялары 142 миллион долларды құраған. Бұл алдыңғы жылғы көрсеткіштен 18 миллион долларға артық. Қазақстан Әзербайжанға 108 миллион долларға тауар саудаласа, Әзербайжанның да біздің елге экспорты айтарлықтай артқан. Сарапшылар биылда сауда экономикалық айналым еселей түсуі тиіс деп отыр. Зерттеулеріміз сауда айналымын арттыруға мол мүмкіндік бар екенін аңғартып отыр. Былтырғы көрсеткіштер көңілге қонымды. Дегенмен біз әлі де әлеуетті толық қолдана алмай отырмыз. Алдағы жылдары біз сауда айналымын 300 миллион долларға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. 2018 жылы елдеріміз арасындағы экономикалық байланыс жаңа белеске көтерілетініне сенімдімін. Әсіресе, жүк тасымалы жүйелі жүзеге асып келеді. 2016 жылмен салыстырғанда екі ел арасындағы жүк тасымалы 300% артқан. 2017 жылы қос елдің көлік тасымалы саласы аясында атқарылған ауқымды жұмыстары бүгінде оң нәтиже беріп отыр. Думаю, завершение строительства. Алят теңіз айлағында терминалдарды іске қосу жұмыстарының бірінші кезеңінің аяқталуы көлік тасымалының артуына серпін береді деп ойлаймын. Алғашында 2 миллионнан 5 миллионға дейін, ал кейін 12 миллион тоннаға дейін артыруды көздеп отырмыз. Құрық айлағында сондай көрсеткіш болуы тиіс. Егер былтыр осы айлақ арқылы 1,2 миллион тонна жүк жөнелтілсе, биыл 3 миллион тонна өткізу жоспарланған. Бұл ретте Каспий аймағындағы теңіз айлақтары мен логистикалық шаруашылықтардың жетілдірілуі Әзербайжан мен Қазақстан арасындағы сауда айналымының дамуына серпін беретіні сөзсіз. Қазақстан мен Әзербайжан тарапы бекіткен жол картасы аясында 2020 жылға дейін сауда айналым екі есе артуы шарт. Сондай-ақ, қос тарап энергетика саласына да басымдық бермек. Әзербайжан арқылы Еуропаға Қазақстанның мұнайы мен газын тасымалдау да қолға алынбақ. Қорған Төреқожа, Шафа Галиева, Айгүн Гасан, Хабар 24.